Сүйер қауымы ақша жинап осында тал отырғызу деген ол өте керемет дүние деп білемін. Бұндай шаралар көп өтпейді. Біз осыған өз әкімшілік ретінде, Алатау ауданының әкімшілігі ретінде өз үлесімізді қосамыз. Осы талдардың өліп қалмауына, ертен өніп, үлкен сондай ағаш болуына біз септігімізді тигіземін деп сеніммен айтамын. Енді Димашқа келетін болсақ, бүгінгі таңда Димаш қазақ халқының батыры деп айтсақ болады. Қазақ туын, қазақтың атын, Қазақстанның атын әлемдік деңгейде көтеріп, сол елімізді танытып, көк байрағымызды танытып жүрген осындай батырымызға алғысымыз шексіз. Біз де Димаштың фан-клубында болмасақ та жақсы көреміз ондай. Өнерді, өнерін жақсы көреміз. Өзінің адамгершілігі мен кішіпейілдігін жақсы көреміз ең біріншісі. Өте қарапайым сондай жігіт. Үлкен рахмет Димашқа. Baby.